Akayınlar ülkesinde avarayı bırak günde özgürdüm. Kara güzdeb jürgünde sembide tüpep kar jaudı yeride artınca kattı. At kulağı körünbeytin boranda soğuktu. Mının bәрі tozgan elektr jelileri men bağanalardın tastay katuına üzülümen zaqımdanuına alıp geldi. Saldarınan 8 audandağı 217 elde mekene nemese 33 000'dan astam abonent jarıksız kaldı. Мы восстановили электроснабжение в полном объеме. Это у нас Жамбылский район. Дәл қазіргі уақытта Жамбыл ауданында электр энергиясын беру толық қалпына келтірілді. Мағжан Жұмабаев, Аққайын, Темирязев, Шалақын, Есілде әлі мәселе шешілген жоқ. Бригадаларымыз жұмыс істеп жатыр. Мамандарға Петропавлдық әріптестері көмектеседі. Облыс орталығынан Аққайын ауданына қосымша топ аттанды. Ең күрделі жағдай Мағжан Жұмабаев ауданында тіркелгенін айта кету қажет. Мұнда қыстың қытымыр мінезіне темірдің өзі шыдас бермей, тұтас ауданы жарықсыз қалды. Сейчас мы находимся Біз қазір Мағжан Жұмабаев ауданында, нақтырақ айтсақ, бағананың жоғары бөлігі құлаған жерде тұрмыз. Мәселе күрделі. Оны бір жақты ету бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Тұрғындар электр қуатынсыз қалмайды. Біз ауданға көрші Ақмола облысы мен Ресейден энергия тарттық. Абоненттеріміз біртіндеп қосылатын болады. Қызмет ету мерзімі жарты ғасырды құрайтын бағана 1964 жылы қойылыпты. 2015-те ауыстыру жұмыстары жүргізілген екен. Тағы азгем сандарды сөйлетейік. 1 метр электр сымының салмағы 1,5 келі. Жалпылай алсақ, баған 300 келі сымды көтеріп тұр. Қатқан мұз бен желдің әсерінен жүктеме бір шама есеге артқанға ұқсайды. Мы не допустили разморозки социальных объектов. Все больные. Біз әлеуметтік нысандардағы температураның төмендеуіне жол бермедік. Барлық ауруханалар, соның ішінде реанимация бөлімшелері, мектептер резервтік қуатпен қамтамасыз етілді. Жылу беру жоспарға сай өтуде. Таңғы 9-да 110-ға жуық ауыл жарықсыз отырды. Жарты сағат сайын 3-4 ауыл қосылып жатыр. Мәселе біздің қатаң бақылауымызда болады. 23 күні ауа райы тағы өзгереді деген болжам бар. Соңғы деректерге сүйенсек, қазір облыста 7000-ға жуық абонент жарықсыз отыр. Бел жазбай тер төгіп жатқан мамандар қызметтердің күшейтілген режимге ауысқанын атап өтіп, ағымдағы жағдайға түсіністікпен қарауды сұрайды. Болжам бойынша өңірде ахуал 3 күнде толығымен тұрақталады. Байболат Бектемірұлы, Камила Кәрім, Александр Янсын, МТРК.